Абай ауданы Шымкентте халық тығыз орналасқан аудандардың бірі. Мұнда жүздеген көппалалы отбасылар тұрады. Бүгін мұнда құны 14,5 миллион теңге болатын көп функционалды спорт алаңы ашылды. Бұл демеуші Eurasian Research Group жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қаражатына салынған. Алаң 300 шаршы метрден астам аумақты қамтиды. Мұнда дене шынықтыру, волейбол, баскетбол, футбол мен стрит воркаутқа арналған спорттық жабдықтар бар. Нысанның ашылу салтанатына Шымкент қаласының әкімі де қатысты. Өздеріңіз білесіздер, Шымкент қаласына 41-де елді мекен қосылған осы 14-ші жылдан бастап. Ол жерлерінде осындай спорттық алаңшалар болмағаннан кейін, біз биылғы жылға 115 спорттық ашық алаңшалар салып жатырмыз. Осы бастамасы 14-сіне спонсорлар арқылы, қалғандары жергілікті бюджет қаражаттан қаралып жатыр. Әр үш түрімен қазір жаттықтырушылар жұмыс жасайды, ол футбол, волейбол, баскетбол. Өзі аптасына 5 рет ол жұмыс жүргізеді, күніне 2 тәулікте. Бұл осының арқасында бұл қалай ұйымдастырып, организованно бұны ұйымдастыруға мүмкіншілік болады. Енді нәтижесін ендік жылда көреміз. Бұл ары қарай тоқтамайды, бұл бағытты да ары қарай жалғастырамыз. Абай ауданында соңғы 7 жылда барлығы 58 спорт алаңы салынған. Биыл олардың саны одан да көп болады. Спорт алаңдарын орнатуға 1 миллиард 389 миллион теңге қаражат бөлініпті. Олардың әр қайсында жаттықтырушылар жұмыс істейді. Біз сіздерді арғай шақырамыз бассейнге. Біздің ол жақта менеджерлеріміз отырады. Сіз өзіңіздің документтерін алып келесіз, балаға топқа жазасыз. Біздің 7 тренеріміз бар жұмыс жасап жатқан қазір. Жеті тренеріміз, өзіңіз таңдайсыз, қай тренерге қатысасыз. Еңбекші ауданы Қарабастау тұрғын алабында демеушілік қаражатқа салынған тағы бір спорт алаңша ашылды. Мұнда 9 мыңға жуық адам тұрады. Олардың үштен бірі балалар. Су жаңа спорт нысанының құны 13 миллион теңге. Ауданда қазірдің өзінде 85 спорт алаңы жұмыс істейді. Биыл тағы 15 алаңның құрылысы жоспарлануда.